Көрүүбүзгө ийгилик баалуу караушулар. Кеш жакшы болсун республика деп аталган берүүбүздү баслайбыз. Бүгүн сиз адетинше халк айтуу акыйкат, ногай сөздүгү рубрикаларын көрөксүз. Эм биздин айтуулу сүрөтчү, этнограф, шаир, фольклор ийүүчү, эм хореограф Сыраждин Батыров акында икон көрсөтүүдү караяксыз. Сонун биз баслайбыз. Халк айтуу акыйкат деген берүүдү караңыз. Халк айтуу акыйкат. Айтпай өзү билгенге акыллуу деп айтадылар. Тилемей өзү бергенге юмарт деп айтадылар. Умён тот, кто без подсказки знает. Щедр тот, кто без подсказки даёт. Билгенге аядай, билмегенге каядай. Для того, кто знает, легко. Для того, кто не знает, недоступно. Баалуу караучулар, бүгүн биз Эркинюрт аулунда онун сыйлы жашоочусу Амирбек Эсемесовду конокта. Амирбек агай аулда бек билимли адем, эмне көп жылдардан бери бетин мен сосу жолубузду сактап турганмын Амирбек агай. Эмне бүгүн сизге келип, биздин ногай халктын бурунгусун эске түшүрсөңүз экен. Мына өзүңүздүн ата бабаларыңыз акында Незат білесіз, алтын айтатаны бір ет атасын білмей керек адамды. Әлбетте бүгін көп адамдар ет атасын да білмейді. 3-4 арқады білсе әру, міне сіздің өзіңіздің есіңізде әйеліңіз ақында, тұқымыңыз ақында Незат қалған, Незат сақлайсыз. Сыйлы қонағым, қош келдің. Сен өкінішке келгенсің, менің тапқанымды жойып, білгенімді мытып бастаған заманда келгенсің. Кенеде болсун сен сога разы болуп, өзүм сонун бир визитин билмей керен келген болсаң, сенин сорооңга мен шалсырмын жооп дейси жооп бермеге. Незат айтпа керекти. Менин тукумум, менин тукумум. Менин тукумум Коңгурат. Коңгурат ол яннын ана неси бар деп, үч күнүгө болду, үч күнүгө. Чингиз хан батик последний мемориум. Эне сонда ол бизим неде Коңгуратты Өзінше ну ученыйлар тілдерді білсе екен олар көтөрісті ол заманда тура айтпа ойлаған олар ну білмеген себеп білгенше айтады олар хун хират деп жазыңдар а қоңғыр ат неге десең мен көп жерде оқығанмын естігенмін қоңғыр ат қоңғыр деген өзің білесің күлтүслі ене сорадан ана неден келген еді суюнов башкириядан Башкириядан со мага өзүн китабын чыгарган китабын жазып берди мага деп салып айтып эстеликке деп үкүн ногайдын ордасынан ордасын мындай адамынан кичкий ногай ордасына Амирбеге сауга деп берген мага сол китабы менде турады сага эгерде шейир болсо мен оны бермейм онда көп заттардын атын энесинде акында айтылат сого көрөм Менім өзімнің тұқымым бұрыннан-бұрыннан біз скифпіз. Неге десең, греклер де айтқандар оны, қайдан білейім, соңғы бір кесектері де айтады, историяды ары өтіп білгендер. Соңында 500 жыл алдын мына яңғы санауға. Солардың, нелердің, скифлердің скиф деген греклерше носителикос, касаплет, иде? Солардың бір патшасы, бір кесек рудың патшасы, бе Скилур, аты Скилур оның, бе? Алып кеткен өзің кесегін, мені неге, мені Ближний Восток, Аравийский, неге аралға,
Sondan 500 yıldan son onu onun hakkında onu kim yazadı? Yeni Lomonosov yazadı. Aşe, olup endigi andan kaytıp gelgen zamanda Sarmat bolup geldiler. Son yazığına göre нашествие сарматов на Скифию первой половине первого века положило начало славянскому этногенезу. Сенул мен сізді біле борыс. Сол скивур, енді қарата сен, скивур біздің арамыздан кеткен, о, йоқ бізде, де, жерде йоқ. Но скляр деген сөз орыстарда қалған. Сап-сары, біз өзіміз білеміз, біз болғамыз, сарылар да болғамыз, қаралар да болғамыз, бітік көзде болғамыз, бізім, бізге қарыспаған мүлет, мемлекет йоқ, де, ашы. Оның ақында менде көп ойланған ем. Ну, бір ерден, бір ере таптым, соға яуап таптым. Міне, кімлердің әлімі барды, қазақтардың. Достоевскийдің замандасы. Кім сол? Сол язып қалдырған өкінішке қазақшада, оғайшада язға йоқ. Орысша язған соны. Сонда сөйтіп айтты. Сын Сарын Оғайов, яз Айдар, яз Айдар Шора, садись на лошкаря коня, обойди густой и темный уст Ногайский, скажи всем и всем, и молодым, и старым, что мне пришел конец, я должен исполнить два своих долга. Первый мой долг – поминки сделать, второй мой долг – произвольный завет, өсиет сказать. Ені соннан берді, соннан берді, бір әлім, ну, көтір үзінде несі бар, стимулы бар, затты. Анда, осы өлі барым, еуім алдың советский заманда бәрі, цензор, сөйтпі ма, цензор. Цензор, айтса, редактор, цензор, деп язбасаң, сенің язғаны шығақты. Құрам, аше, аше, ені сондай. Сонаны себеп, ноғайлардың историясының тарихын білер үшін, қайсында болсын біреуді оқыған аз болады. Көплерді, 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 көплерді оқып, сордың ішінен өзің ақылың еткенше тешкересің, өз өзіңге айтасың, анауыңды қосасың, маған анауыңды қосасың, анауыңды ішінен үшіні сол заманда шығады. Соту ма? Сен оны надай құлықпан сен кәреткенен соң сен оны менен дәру білесің. Ене сөйтіп, міне сөлігі заманға шығып, есеме самырбей. Сол ата бабаларын тудығы скифлерін сен алдында отырыл, сенде менім замандасым, халқдасым қайдым білейім нағаша, незатты. Бізім үйкен бір заманда, ол скифлер деп тайтылған, үйкен Чингисхан заманда, үйкен арда деп тайтылған, кішкі арда деп тайтылған. Міне бір есеге бүгінгі заманда қобаның яғасында міне мен сенмен қонағымызды. Әмірбей ағай, міне өзіңіздің әйеліңізді, ата-анаңыз, әйелді қайтып тәрбиелегендер, о адамдар кім болғандар? Міне, бүгін сен оларды есіңе қайтып аласың. Менің анам өзі, мен өзімді ясымда сарым, қара туым. О да сары адам еді. Сөйле соның шашынан есінен анау көрес, мен тудығым. Ене сонда едіңді шашашайым. Оның атасы, бабасы сөй жеті арқадан. Олар нелер ұрыс бей. Сен өзің білесі де? Ашы. Ашы, кішкей ноғай ардасын түзген, ашы, яда соға қатнасқан со түзген, ұрыс бей болған. Ол Смайыл ханның ұлының тудығы, ұрыс бей. Сол, міне, не заманда оның меканы, орның меканы. Орын меканлары, мүні сөлі, біз сөлі бұлайда кішкей тар ерді қаған үшін, айтпаға мүне Кавказда, Керу Кавказда, мүне сөлі Кабардино Балкария бар, сонда шілік деген ер бар. Сол шілік деген ерде, сол менің беті атамның несі, меканының несі қаған үйін түбі. Сол сөлі дайтады, Яхия юрт деп айтылады. Сөй Яхия юрттан, сөй Яхияның тудығы Магомед, Магомедтің тудығы Кіштейдің тудығы Шүкін тудығы Дәдуша, Дәдушаның ұлы мен.
Соларның арасында ана Рузби мен, Рузби мен, Рузби мен Яхядың арасындағын білмеймін. Аңдайсың? Мен білмеймін. Со білгенім, онда білгенім бар есен зат, біз бала заманда соны білмеге шалсатан ек. Ол анам беттен, атам беттен де сондай. Балада үлкен адам, ясы үлкен адам ұстаса, bir yerine bulur çıvırsa bilmiyor ya da ışkırbağı ıslap durup yet atan atın ayıp ve yivermeyi tane edin. Ondan sonra bana inen de bana şaşın maşın kaydın bileyim bir oğrunda olmasa buna bas parmağıma kelim yönüsü mü ne de pızıp. Yine sol bizde terbiye atan sol edin. Değil mi ne? Ondan sonra yükünkü tıl kaytarı yok. Yükün sana şamkalsa ya da soğuk otursa da. Yüge varıp aysan ne o beni soktu deyip de sonra iten eder. Nizat şu nizat etkenin sen, nizat etkenin. Sonra benim son anamdım nesin aydayın babası kayıt boğan. Ne o Magomed nege vargan eken? Kabe'ye varıp gel atırgan boğan. Onun dostları boğan tögörüğünde olar o zaman da yalgız görgü yoktu bu de. Attan vargandar, attan kegenler tögörüğünde şerkeşler boğan, abazalar boğan. Nuna keri ukavkazdan. Son köyle tırgan zamanda na, benim anamın atası kişi bala olup alnına çıkan adam. Biz misin başı? Nu haber gelgen de şey. Nau gelgen son alnına çıkan zamanda anarın birevi sorağın sen kimsin? Nau senin zatın bolat de. Batın üstünde kim alnına çıkasın degen. Çıkan zamanda nau aytkan nau benim atayım. nau benim atayım. Amen nanın oğluman degen. Nauna aytpaydı da özünün atasının atın aytadı. Sol zamanda na kart atasının atası kamşıma onu tartadı. Nau bala manesini ağlamaydı da neye tartan? Sıpırtıp yuva geledi yılap. Yuva geledi yılap. Öküktöp yılap geledi. Kuandriyanın oruna atayı şey savga veriyin oruna nau kamşı vergen naga. Ne o geledi yılaydı, havayı soraydı. Havayı soraydı, nege yılaysın, nege yılaysın, nege yılayın dedi. Atay'ın altına varganım, atay beni dedi, atın üstüne benim istekliğinin oranına, beni kamışımın soktu dedi. Nege sokkanı dedi, kurtka soraydı. Ne o dedi, nege soksun? Dip sora koydu, ben dep aytkan zamanda, son men soktu dedi. O zaman da atasının atın aytpağa boğa yok. Üykonun atın aytpağa gerek. Atan atı sağ olsa, значит, sen narın atan balası tutsun da anan görüştürsün. Yine sonday boğun, absolü, sülü mıtılıp baradı. Mıtıladı. Sen de özün üykonun ayırdı toğasın. Özün de üykonun ayırdı terbiyalağasın. Özünün balalarına, kişki zamanda olar bolğanda, sütüp üretti tanedin mi? Sizde üretken deyip. Bizde o zaman da yaşol kıyın edin. Bizim zamanda. Benim atam zamanda da. Bunun atası zamanda da. Ana özleri öz basına iyi olup yaşağın zamanda. Değil mi? O zaman da yazda teri şıkıp kılığı etse, kısta onlar tınşaymağı bolu tanediler. Havarlaspağın etpege. Bizim Mına sıdırada yaşay tanedim. Şokay deyen kart. Şokay deyen kart. Ayırdı Zünamit deyen kart yaşay tanedim. Olar burungu yırlardı, destanlardı aytıp baslasa, adamlar uyklap, kalgıp ketse, arap, ayta taned ballarım, ketiniz bunge bolak, erden gers. Sütü birim ayta tanı boğullar. A biz gegen zamanda, men esimdi jeğen zamanda, men so bilemedi, sonu men bilemen eskimen, atamdan soraymen, men sen sondaylardı, sen eski yoksun mu? Atam, papa, nege sen mağa sonu jatırda aytpaysın degen zamanda? Nau mağa aytı, yasın dedi. Biz zamanda, o zamanda bilesin mi? 40-cı yıllar, ondan son kaydan bileyim, aşlı yıllar, ondan son anavu nau, bizge birgesi göt, pök sarede dedi. Bizim sağlay kuşumuz demiz kete tane de sizde aştan öltürmeyin. Yaşalga kaldırmağa. Aşı. So yaşau, atam gitti onun oruna men kaldım. Mende de 4 bala var ya şey, oğlardı terbiyalamağa östürme mi ne asiyat? Mene bir oğayın sütürme. Oğlarga en süt kolduğu etpe geledim. Özüm bilesin de, Sovetskenin zamanında da biz onu söylüyor bileme men on, mana zaman, anan zaman, kaysın, zatmın baskalan atan. Aruyağı da var edi. Kıyındı kıyamın zamanları. Ne gelecek biz özümüzde yaşauğa onday sulup, sülük geledi bizim sulukumuzdan bilemiz.
Ertengde ketesin kulukka, keşte gelesin. Keşte de bir zat karetpe gerek. Şu alman nemen anda mında mında bizim narda vaspitvet etkendey terbiyalagandey zaman yoğudu. No, nar bizden zatka, zat alganlardı. Nar bizden algan, biz orşu söylemeytanik, no orşu söylemeytanik. Şey, o nasıl so kulluk, hareket, hareketke bereket degen ne bolma, biri de bizden ik tugene. İ, mına o da teldar uguledi, avidat da teldar uguledi, nadın olu da sonday. So, biz sütü viskemiz. Yan yağma kargaş kim yaşam gütte, mene söylüyorum, ben senin altında oturmam. Kayırda, niye men karlayasız yaşamda? Men, aşağı aytayım, men yaşamdan zaten karlayım. Men etpegen, men kurmen kulluk, men bilmeyen zat. Kaka yok. Söyleyeyim ben bana boşuna gitmedim. Ben elimde batıp, eskenimde batıp, korkunumda batıp bastığın zaman da gelsin sen bana dedim de. Bir 20 yıl sen gelin bulsan artın. Ne kara şeylerde girdim sen rast atan zaman da. Ben sen kubla da rayıp böyle. Ne o söyle, sen beni sorarsın. Ben anda Süleyman kayırdı sat, sen bir kubla da bileyim ben. Kayırdakin, kayırdakin. Ne o uzun et, pasat. O kaçma itledim. Ne o işin atı var mı ekin? Skleroz degen sözün atı var mı? Eşte yok olar değil mi? O latinden gelir, medisinadan gelir. Matıp pastaysın. Ne gedesek? Bir yandan aytadılar. Terem görüğünde bugün mıtkan adam, o şıntı adam deyip aytadılar. Ne ge? Terem görüğün o seni kıynaydı. Sen kıynaydı, ambalına malga vermeydi. Oyundu sonunda kaldırdı ya. Adamda sölügü amallardı arı ötüp, şeşpege, körmege kongülün yok boladı. Ana on oylanas, ana on kıylanas. Ne kov adam oylanat da, ah men devetken bolsam, devetken bolsam. Özüm resim de şey sondayım. Жизнь özü orşaysan, жизнь это череда упущенных возможностей деп сөйтіп жатыр дейді иә бізді міне сөйлемен сөйлемен соға келмен ну шүкір болсын құдайға міне балдар мені сүйіндіреді жиендерім нерім ошен ал енді сөйтіп жашағанбыз біз көп білесің көп оқығасың соноғайдың тарихы ақында бөтен десең көп қызықсынғасың кітаптарды білесің жазған адамдардың атларын да білесің ну қайдан со қызықсыну қайдан басланды. Sen aşık halkın zaten so tamırın tübün bilmeye kaydan so kanma gelin mi? Ya da bizim mi? Yeni so zat o zat benim kanımda bu gerek ol. Benim kanımda bu gerek. Ne desin? Ben şkolda aytayım ben antivokoman, itivokoman de. No, ben sonunda sol ana bizde kelimet mazanı iştip bar edim. Diye şu onun aslan eskiz diye. O мен онадан басқан ноғай тілді әру біліп, әру сөйлейтін адам нетке жоқпын. Ені со менің бірінші нем, үлгім аға, білесің сен. Онан соң менде бар еді Раиса Келендиковна. Ені со мені оқытқан жарым класстан төртінші класқа шықтым. Аше. Ені со замандарда біз ноғайшады бек білетін едік. Орысша білмейтін едік. Но төңірегімізде орыстар жасаса да. Бір жері 5-ші класқа көшкіміз. Анна Ивановна деп жаңғы учитель келген преподает русский язык. Сол заманда грачи прилетели деген жаттау берген бізге. Келгенбіз урокқа. Анау қараворон бір состоқсқа аяқлы еді. Кім біледі, кім айтақты? Көтерісті деп партаға тыққандар басылады. Мен білемін, міне, мен білемін, көрмейсің бе мені дей, мен ит емен. Сонау қарады-қарады, әрі баше айт деді. Сонымен айтып бастадым тақылдап. Қара боран қысқа аяқты қызарды. Қабағын қасын түйдіді, ұлтыр деді, садисі еденісі деді. Қол. Сон әру. Переменге шыққанымызда ана айтады, "Әру біледі екенсің сен, көтерсің мәселеге" деді. "Сен әру біледі екенсің, қа, қалай, қалай қайтып үйрендің сен оны?" мәселеге деділер. Сон әру.
Birgesik zaman getti 7-8 klasta. Sonu men yanıdan tavup, so yatlaudu grasi prites, sonu yanıdan yatladım da, özüm şeyim vat külüymün. Tur etken, olmasa men Orşada bilgen bir de bilik tuğum. Memzin. Yendigi sol bana men Arap tilin özüm okup yüründüm de bir ekşim oldu afendi de ettim men bunda. Solardın okuğan men tınlasam özüm aytaman. Anna Ivan'a tur etken eken men. Anarga yedi liseden artık sal almayma men. Ere sütü yaşa bu arada şey. Kelimet Mazanovich, anavu navu, mine Raysa Kirendikova, mine kime de sunuyor. Tuhum yazık sen yerinde yine tosun. Yor, yok kutu. Baysov Slavik onun oluydu. Ну, Baysov'a болған ашу, ну, бұл дейді. Атасын тұқымы, ашу атасын тұқымы. А, дейді кесін сәрдесі. Келендикова ол. Раиса Келендикова, атасын тұқымы Келендикова еді. Даутова, Даутова айтар. Даутова. Ене сонда ешім. Едені сәдің артық мен сәлі алмаймын дедім. Бір кере, бір біреу маға янақлайды, янақлайды, зат бар үзім ойланамын. Түкенгі да кетті, қайдан білем, пива да шырды маға. Бір кере, екі кере. Өзім ойланамын, ау маға ярваланған майтаны көп тұрын, незат керек екен соғысқа деп. Нау айтады, Амрвей дейді, сен мені арабша үйретті. Мен айттым, үйретпейім, суда болсын, мен бір ұды үйреткөмін, сенді үйретпейім. Үш әріп жаздым маға буква. Мыналар сесілері деп шығады деп. Бізде Арапта бізде міне 18 сес бар. Оны міне біз айта алмаймыз оны. Аше мыналар аше нарды қиланмаға керек, қинамаға керек, айландырмаға. Содан мына не бол? Мен саған бір айдан сен көтерешіде білесің дедім. Мына он 3 күннен мен саған тағы шоу жазармын. Сеслерінде мен айтып та аңлатырмын, түсіндірмін. Мына 3 күннен соң келді маған айтады. Маған ау керек туға мұрвей. Незат керек саға? Маға сен дуа айтып үйрет дейді. Оқымайды. Аше. Әрлі бірлі оқып, аше. Не вдавай с фонетику. Сен білесің, не? Аше. Сон әрудін, мен айттым, мен сен үйрет өйім. Сенінен бір ұст ораса, сен кім үйрет көн саға деп. Сен айтақсың, амыр үйрет көн десе, ол айтақ. Ашы ол да білгені сол өкін. Басқа бір өзің үйрен дедім аға. Бен әрі хабар айттың. Ал енді келем. Бен көп затларды. Бен білгенім. Естік сен. Мына қадыр білетін болсаң, сол мына қадырын да айтқа жоқ бөлі. Ну, бе әрі сау ол, сау ол. Екен, оннан да артық болар еді. Сау ол. Ама бұл хабарым үшін да бек разымыз. Ұзақ өмір сағынамыз. Есіңді сол ярық есіңде көп еңір әлде әдемдерді сол араб тіліне де үйретіп, яшау сұлығына да үйретіп, біздің балаларға әлде көп затты бергендей аласа берсін. Сау бол, балы қараушылар, бүгін біз Еркін Юрт ауылында оның сыйлы яшаушысы Әмірби Еслемесовті қонақта болдық. Сөлі болса, Ноғай сөзлігін береміз. Ноғай сөзлігі. Тарху. Днестр. Тен. Дон. Манашы. Река Маныч. Яйық. Урал. Айтулы Ноғай суретші, фольклор юшы, хореограф, шайыр Сыраждин Батыров дүниядан тайғанлы 30 жыл өтті. Бұл көкөк айында ол өзінің 70 жылдық мерекесін белгілегеді. Ол бізім арамызда ек босады. Оның еткен ісі, оның еған затлары, оның халққа қалдырған өнері бүгін бүгешеді яшайды, ем әлі де 100 жылдықларымен яшаяқ.
Махачкалада, Кокогайында Сыраждин Батыровтын 200-дөн артык йыйылган эм яңыртылган сүрөтлөрүнүн икон көрсөтүү болду. Ул Саулай Дагыстанга икон маданият байрамы болду. Не десе онда тек ногайлар тул, Дагыстанда жашайтан бар халклардын элчилери, Сыраждиндин достору, ис жолдоштору, онун окуучулары, тербиялануучулары сосу күн ога икон сүйүмлөрүн көрсөттүлөр. Ар кайсысы да аны эскерип, анын эткен ишине икон ыраазылыкты билдирди. Сөл сол көрсөтүүдү караңыз. Сыраждин Самединулу Батыров был өзүнүн 70 жылдык мерекесин белгилейт. Ама ул 41 жашында дүйнөдөн өкүнүштөйдү. 30 жыл ул биздин арамызда жок. Арамызда жок болсо да анын эткен ишлери, жасаган асарлары, тиккен кийимлери, эми салынган бийүүлөрү, жазылган ятлаулары, жыйылган ырлары тууган ногай халкына өлүмсүз эстелик болуп калгандар. Сыраждиндин жарык эч бирөөгө усаман келбети анын юукларынын, жолдошторунун, окуучуларынын эслеринде сөнүмсүз жылдыздай болуп жаркырайды. Асыл тастай болуп нурланады, жүрөктөрдү жылытады. Кокогайында Махачкалада Сыраждиндин 200-ге жуук сүрөтлөрүнүн көрсөтүү ачылды. Сыраждин сау заманда онда бир да осындай икон көрсөтүү болмаган эди. Сосу күндө мында аны тааныган, жок билген адамдар анын тек атын эсткен яз явка да жыйылды. Бул алемет көрсөтүү Дагыстандын саният тарыхына өмүрлөргө кирет. Приветствую всех вас на юбилейной, на этой замечательной выставке большого художника, мастера, прикладника, заслуженного деятеля искусств Республики Дагестан Сыраждина Самединовича Батырова. Знаете, удивительно яркий и многогранный человек, чье творчество выразилось вот таким вот самым волшебным образом. Человек, который золотыми буквами вписал свое имя не только в национальную культуру ногайского народа, но и в историю всей дагестанской культуры. Его талант, он, знаете, вот ассоциируется с такой очень бурной, мощной рекой, которая вот разбила себе множество дорог и выразилась и в живописи, выразилась в прикладном искусстве, в фольклористике. Как уже вот подробно очень сказала Зумруд Запировна, это была и резьба по дереву, это были и эскизы к сценическим костюмам, это были исследовательские работы. И 200 работ вот у него станковой живописи. Вы знаете, безоговорочно узнается почерк, и от всех работ дышит и веет таким, знаете, ритмом степи, веет ритмом такой неторопливости, такой эпичности. Эскизы к сценическим костюмам и к лезгинке, и к айланаю, и к ансамблю «Войнах», и к музейным экспозициям. Все это, безусловно, такие недосягаемые вершины, к которым сегодня нашим специалистам только приходится стремиться. Көп жылдар бою Сыраждин Батыровтун сүрөтлөө асарлары түрлүү музейлерде турганнар, ама алардын сапаты жылдан жылга осалана тааган эди. 2 жыл артта Сыраждиндин Бельгияда жашайтын бикеси Акылыя бул реставрациялык исти баслаган. Эми сөлгү заманга 20 картина жаңыртылган өзүнүн биринчи сыпатына кайтарылган. Бул ис али да бардырылык. Көп адамдар бүгүн Сыраждинди эсине алдылар, анын зейинлигине таа да бир сукландылар, ясылыктан болгон достору басларын ийдилер. Абдузагер, ты долгие годы дружился с Сыраждиным, был рядом с ним. Скажи, пожалуйста, каким он остался в твоей памяти? Вообще, кем он был для тебя? Дело в том, что наша дружба, наверное, она как-то, ну, как бы его основное время, да, пришло на вот эти последние годы. Ну, потому что там и мое отсутствие в Дагестане, это время учебы. А знакомство произошло в училище. Вот я учился, я уже чуть старше учился Сыраждин. Там вот эта плеяда хороших, великих, замечательных сегодня художников. Ты понимаешь, его вообще, вот ощущение его как художника у меня
такого, наверное, больше как подвижника. Знаешь, человека, который не столько художник, я вот хожу, сижу, пишу, там, создаю картины, участвую на выставках. В его в какой-то вот его вот энергичности, в его вот жизнепонимании, вот в этой, даже я бы сказал, торопливости жизни, да, в нем это была какая-то вот буря движений. Я знаю, что было тяжелейшее время, вот эти годы, тяжелейшие. Он приезжал, мы с Наташей жили в общежитии. Он туда приезжал и начинал рассказывать. Ну, сядем, ну, посидим, застолье. И это все его творчество. Я не могу сказать, что мы вообще не говорили. Я такой воспитанник академической школы. Он такой воспитанник такой. А какой? Понимаешь вопрос? Какой? Куда можно отнести человека? А это все отнести вот к пониманию такого самородка. Понимаешь, вот это отголоски такой великой эпохи просвещения, когда человек в своем единство, которое охватывало огромный пласт истории, культуры, вот литературы, вот все то, что могло быть, понимаешь, могло питать людей и тот народ, который этот самый его воспитал и его родил. Конечно, сегодня в первую очередь от имени ученика, первого ученика и, наверное, может быть, самого важного и значимого для него, благодарность и великая память от скульптора Ногайского Кошаре Зармамбетова. Несколько дней подряд мы общались и с супругой с рождения, которая искренне звонила, переживала, думала о том, как пройдет это мероприятие, насколько оно еще в который раз объединит ногайский народ. И я сегодня, когда я увидела, сколько людей здесь собралось, действительно, мечта с рождения сбылась. Это первая его персональная выставка. После 30 лет, с тех пор, как его нет рядом с нами, и в то же время он живет. Он живет в каждом из этих людей, кто сегодня здесь находится, кто здесь был и кто здесь еще будет, потому что это был действительно великий человек. Мне посчастливилось работать над его переводами. Мы были с ним знакомы, когда я только начала писать стихи, и он только начинал, и мы делились своими стихами. Он посылал мне свои, я посылала ему свои. Потом, когда наступил момент, когда нужно было переводить его работы, конечно, ну, в принципе, кроме меня и некому было, потому что знать родной язык и знать русский язык было сложно. Только бы ее не было, чтобы она там не вопила изнутри.
Бир жыл артта Дагыстандын Ногай районунда Ногай маданиятынын өрлөндүрүү фонду ачылган. Онун ыйгылаушулары Акылыя Шадмурадова Батырова, Елена Уразакаева Жукова сыраждынын эсин берк саклайт ана демлер. Тереклик мектеп алынын санят мектеби сыраждынын атын жүргүздөдү. Яз сүрөтчүлөр, артисттер, саз алатчылар сыраждынын атыман Россиянын эң да бийик дарежелүү сынасларында катнашып, биринчи орунду алдылар. Ресей Федерациясынын маданиятынын сыйлык улукчусу Нарбике Муталапова Ногай районунун маданият бөлүгүн 20 жылдан артык заманды башлаган. Сыраждын Батыров Айланай фольклор этнографиялык ансамбльди түзбөө оюн айтканда, Нарбике Арслан кызы сол ойду демелеп, Сыраждынын жанында ар дайым да болгон. Биз ондон көрүшүп, сол жылдарды эске алмак тиледик. Нарбике Арсланна эң бастап биз муну икон себеппен келгенбиз. Сыраждын Батыровтун икон көрсөтүү, Асет Кумуратовадын 80 жылдык мерекеси, сусу адамдар, биздин халкта, биздин халктын бактысында, жашоонда кайдай из калдырганнар, сонун акында эң бастап айтсаң экен. Бүгүнлөрдө бизде Сыраждын 4-нчү көккөк айдын 4-үндө тууган бар жерде де онун акында жолугушуулар болуптур. Бүгүн биз биздин музейде школадан 8-нчи класстын балдары келип деди. Музей аз кичкей, онун одноклассниктери бар эди. Окутуучулар келип деди, аны биле тагандар. Бир көп сөздөр айттык. Сонда айтам мен балдарга: "Балдар, алтынларым, сиз билесизби? Сиз Сыраждын деген адамды билсеңиз, таансаңыз, келекти сиз кайсы жерде болсаңыз да онун атын айтып, бу Ногай ат деп айтсаңыз, сизге мынадай өктөмлүк болот деген. Эки жакшылык бир кошулуп келген, ал оңган болду. Экөө да апрелде туган. Быйыл онун сүрөтлөрүнө баарына да реставрация этилген. Багетлер салынган. Бир кесегин видеомун жиберип дедилер. Карап көзүң тоймайт. Эскизлер, акварельный сүрөтлөр, живопись. Бар заты да бар онда. Портреты, автопортрет. 10 шакыл сүрөт бар. Таңла барганда сен аны көрөрсүң. Кайдай ару бай материал салай халкка көрсөтпөгө. Сыраждын бизде тек Ногай халктын жылдызы деп айтып болмайм мен. Ол саулай дүйнөдө жашайтан жылдызы Сыраждын де асиетте. Ногай халктын насиби сондай адамдар болганда. Мен Сыраждынды неше жылдан неше жыл бирше иштедик. Тек мен аны олай эрте кетер деп бизди бүтүп етим калдырар деп ойломадым. Неге десе, онумун кошулуп эте таанет бар затты да. Кетип калды, жүрөгү он шыдамады. Көкөк айдын 11-нде ол тайды, 12-синде биз аны кабырга салдык. Мен али 10 күндөр келиатыр. Онун аулунда да, районунда да озаттылар болаяк, биз бараяк, биз зиярат да көрөйөк биз. Ол адамдын 10 бармагы 10 алтын. Бүгүн көрсөткөн заманда музейден алып көрсөтөдүлөр, агачтан бир кесек заттан алып, теректин бир затынан агачтан алып жасаган эки касыгы бар. Ювелирный кулук. Как будто бир уста адам ишлеп жасагандай аны. Балдарга көрсөттүк сону. Он тигет анеди, сиз билесиз сону. Пишеди, тигеди. Айланайдын бир айланайдын тулизгинка, ансамбль песни и танца Дагестана. Каракалпакиядын ансамбли Айгулаш, Узбекистандын ансамбли Вайнах ансамбль, ансамбль Лизгинка, ансамбль песни и танца. Көп саулай Дагестан халкынын, Кавказ халкынын
киімлерінің эскизін еткен ол. Эскизді ол просто карандаш алып, набросы кеткен ек, түсімін ясаған. Ем, әр бір эскиздің әдемнің беті бар. Солар бәрі де, маға көрі ноғай солар. Еткен киімлері де, неге десе, қошқарымы үзді бар. Ну, ол ендігі алған түбінден алып, о халқтың затын ізлеп тапқан ол оны. Ол заманда ол, ол наукамын егер заеткен болса, ол доктор болаяғыды. Доктор болаяғыды. Ну, не дерсін, он, оға он заман етпеді. Ол айтата анеді, мен бір затым бар, ойым бар деп. Үккен альбом шығар аяқтым деп. Дагестанский альбомлар бар, костюмы народов Дагестана деп. Бұл айтата анеді, декоративно-прикладное искусство на гайцев и костюмы деп. Ол мынаудай, мынаудай болмай ғой, көрсетіп танеді, столдың үстінде міне столдың жартысында етіп шығар аяқпыз деп. Болған болса шығар аяғыды. Оға словар де керек еді, словармен де шілей таңеді, көп сөздерді енай таңеді, бүйтіп етпейрек, жүйтіп етпейрек деп. Қайтып бір әдім сөйтіп болады, мен соны аңламаймын. Бұзаманға дейім аңлап болмаймын мен оны, оны қарқырасында, оны шақылсат қайтып енген. Біз оны, ол тайғаннан соң оны ауылына барып, затларын алған заманда, немекларын, ол язған затлары, оны язған язбалары. 6-7 класстан алып язып басылған. Мынаудай бию болмарек, мынаудай жер болмарек. Халқым тарих хақында не үшін деп сұрауды көп салған өзінің алдында. Не үшін біздің халықта былай? Не үшін бізде мынай зат жоқ болып бара жатыр? Нестің үстінде біз құлық етпей керекпіз деп. Сол үшін ол адам адамды үлкен сейірге қалдырады, үлкен тамашаға қалдырады. Әлде бір ойлаймын, ол кеткен заманда 5 yıl yaşağan bolsa eken dep oylaym. O 5 yılın içinde ol neşe qabat zatı aqtarıp çıxar ayağat. On oylar bek ükönöt. Ol aylanaymın, aylanaydı qurup baslağan zamanda ol suretti qoydı. Nege desi bär bir yoqtan bolmaydı. Ülgürmeydi, ülgürmeydi. Aylaqta bek onun suretleri onun Maqçıqada выставкасы boldı. Kadriyat ayğandan soñ. Буйнакского орамда біз бардық, сонда мен Кумратовты көрдім. Ол цикл работ. Женщина, которая слагала стихи. Ну, адемді елатады просто. Просто елатады. Ол маға дневнегін көрсеткен еді. Кадрият айған заманда ол болған в Доме творчества. По-моему, Краснодар бетті. Сонда ол сол күнлерде бұл мастерскойдың ішінен кіртіліп, бір зат болды маға дейді. Ем жылайды, бір затларды ясайды, кесіп-кесіп таслайды. Үкін қайғыда болған оның жүрегі. Сезген, сезген. И сонда ясаған суретлері. Ол қан төгіліп, ерде ятқаны, қанатсыз құс ятқаны, расчиненная кукла, қайдай ауыр сурет қарамаға. Вот сөйт ол ішлеген. Кеше күндізімін ішлейді аған еді ол. Біз онымын бірше көп болғамызша, мында Тереклеге келсе, ол кімде Володиінде бізде, бізде оның өзінің айырым бір бөлмесі бар еді, өзінің жататын диваны бар еді. И хабарлаймыз, сөйлейміз, түн ортасы болады. Мен айтам, Сыраждин, жатайық енді, мен ертең құлыққа бармайын. Сен бармай қойсаң дейді, маған айтады. Ішлей атырмызшы біз әлі дейді. Өйтіп болмайды, мен сегізді құлықта бармайын дейді. Ана райкомдағыларға айта ғой дейді. Сау көші ішледік деп айта ғой дейді. Сонда құлық ете атырмызшы дейді. Өйтіп болмайды да деймін айтам. И халық ақында, халқың яшау ақында, тарихы қайда кетіп бара жатыр. Бір кеше көп отырдық, бізімен Умар да отырды, оны соң ол кетті. Мен де кеттім ятпаға. Бір үш сәтлерде ұяндым, не театр екен деп. Қараймын, Сыраждин отыр. Мен оның сондай қайғылы бетін бірде көрмегенмін, Фарида. Жанында пепельницасы толы, тауарақ зат. Бүйтіп аузында заты да бар. Сыраждин, ятпайсында деймін айтам. Көзінің іші ясқа толы. Мен айтам, сен несіне қайғырып отырсың? Мен дейді қырға шығып қышқырғым келеді дейді. Ей, ноғайлар! Тұрыңыз, ұяныңыз,
Вы являетесь свидетелями предсмертных судорог ногайской культуры. Кышкырады өзі, орысша да айтады, ногайша да айтады. Сондай оның жүрегі ішінен ашыған. Ем әлі міне бүгінлерде балалар оқиды оның ятлауларын, ерларын ерлайды. Янтақ ем түйе. Міне түйе, оның сүйреті де барша, зов верблюдицы. Верблюдица буквально плачет, да, смотрит. Неге десе олар жоқ болды. Бұл айтады ане, қайда кетті түйелер, түйе де жоқ. Янтақ түйесіз қоңсыйды. Он түйедің асы янтақ. Түйе болмаса янтақтан жоқ. Бір-бірісімен олар байланыс. Не қайда кетті біздің жылқылар шөлді? Қалай көп жылқы бар еді бізде. Жүрет анедлер. Это табуны это же красота, спайлық шөлдің керек заты. О да жоқ болып қалды. Ан сондай затлардың ақында оның ятлаулары. Ашим Сикалиевке бағысланған ятлауы. Айташ да е мен жырымды ерлар едім, домбырам шегі үзілген, мен сөзімді айтар едім, айтар сөзім бұзылған. Ондай это же плач, о бозлау. Ашимге бағыслаған ол. Таңла музейде оны бір біздің бір ерауымыз ерлаяқ. Сыражын естен кетпес. Естен кетпес әдем ол. Ол өнерлі болып қалмай, ол әдем таза еді ол. Оға ақша да оны әуліктірмей таң еді. Оға елтесен бір зат, міне ызғиылларда ол онда квартирада яшайды. Бір туған күнді Хамиттен жібердік біз оға. Бір тоқылдың етін, пыслақ, сондай затлар. А яңы елға мен оға көкіс жібердім. Сол көкісті ол кесек-кесек етіп бөліп, Зухра Шаниева беріпті. Фаина Керимовна деп бар еді, оның досларының, художниктерінің анасы мен культура дешілейті ан еді. Оға да беріпті. Тағы да Мина деп бір художник бар еді, оға да беріп, пайлапты. Қалған үйінде асып, оның еңді юық дослары индуслар еді студенттер. Соларға. Ем оның үйінде ол қайдай басқа адем, бәрімізден де басқа ол. Оның шай шетан сауыты әрісі бір түрлі еді, олтырғышылары да түрлі. Мен айтам, Сыражын қайтып алғасын сен, олтырғышылар сама бір тегіс болмар кіші? Жоқ, ол оның өзінің көру, оның өзінің модасы, өзінің видениесі. Қалай түрлі еді, аслар асатан еді, Фарида. Әл бүгін еске түсіреміз, біз айланайды әзірлей атырған заманда, мен квартирада, двухэтажкада тұрам, үйкім ұзын балконымыз бар. Сыражын маға айтады, бір кесек еттір та дейді. Наудай кесек еттен, саулай айланайға ол лагман етеді. Лагманды ол қайтып еттей керек, сонымын сөйтіп етеді. Алып, тоқалауда болады, елан-елан етіп бейтіп созып, тоқалауда болады, ұруда болады. Сонынан соң олар созылғаннан соң айландырып шиыратпай етіп, кендірмейдің ішіне салып, сонынан соң аневру мынаудай еттен уақ етіп турап, үстіне ясылшалар да салып, соған да салып, тостақайларға лагманды салып, үстіне анауында құйып, бәріне де бүйтіп берерлеп әкеліп береді анеді. Ол бізді ашатады анеді. Неге десе біз со костюмларды ызына дейін беткері атырмыз, сәдептілерін тіге атырмыз, күміслерін салы атырмыз, ол Москвадан құтармай әкелген еді. Ол костюмлерді Москвадан әкелген заманда бізде, біз шокқа кірдік бәрімізде. Клубтың фойесінде үлкен бильярдный стол бар еді. Столдың үстіне әкеліп костюмлерді салды, алды ясылық костюмлер. Қайдай түс бар дүнияда, со түспін тігілген. Тек бәрі әне әшкөу деп айтады, әне әшкөулер тігілген жоқ. Өзіміз олтырып, бүгін Сакина Таблимитова айтады. Біз дейді, сізде үйді олтырып дейді, Сыражын лагман асып, біз сон бәріміз қызлар болып, тіккеміз бәр затыда дейді. Ярқыраған костюмлер алып келді Москвадан. Бүгінгі заманда, сосын мұны балалар нелерді көрдің, аңлайлар ма олар кім болған Сыражының бір зат сама біледілер ме? Йоқ, біледілер. Бізде школаларда бек көп құлық үйіртіледі Сыражының ақында. Қай заманнан берілі, 70 ясына ту, ол тайғаннан алып бек әру құлық үйіртіледі школаларда. Біледілер, сүретлері бар, выставкалар етеділер, музейге әкеледі. Міне школа искусства сүретлері бар заманда алтынға келет әнеді көп
класс класс болды. О заман картиналар, мен әлі картиналар ярқырайды ол уже. Ол ызы бар оның Фарида. Аты сөнгені жоқ. Аты біз айтамыз ясларға. Біз бар заманда сіз тыңлап қалыңыз. Бізде өлімсіз туша бір адамды қалмайтша ер. Из этой жизни никто не выбирался живым деген сөз бар. Соң үшін бек талап етеміз біз. Көп құлықлар жүрділеді Сыраждин аты сөнмес үшін. Сыраждинге қайдай әрі уроклар болады открытый. Вот. Ол Кадриямын айлақ байланысылы еді. Кадрияды бұл последний затына Сыраждин өліктен алдын кеткен дом творчества бар аяқтан алдын бізге келіп кетті. Біз Махачкалада яшаймыз, Умар екеуміз. Ем бұл айтадым, менен сұрайды. Мен Кадрия кіріп кетем дейді. Кіріп кет деймін, айтам. Кіріпті Карида, Кадрияға соң Кадрия айтады. Ол оға залым заттар айтқан. Сөйт кеткен. Сен қайтып келгенде біз бар жатты да сөйлерміз дейді. Кадрия да ол басқа беті біздің тарихымыздың, біздің маданиятымыздың, біздің адабиятымыздың. Қайсының атын айтсаң да, мінерді бәрді. Олардың ақында айтпа сөз көп. Сыраждин мен бір әдемді тенгестіріп болмаймын Сыраждинмен. Ол уникальное явление. Орысша айтқанда, это эксклюзивный вариант идеального человека. Балы қараушылар, соныман кеш яқшы болсын республика деп аталған көрсетуіміз соңына келді. Алдыда тек игі хабарлар болсынар, тек игі көрсетулерді сізге әзірлейік. Яқшы болыңыз.